Өте қатты ыстық болып тұр. Күн ыстық болып тұр, иә? Иә. Шеш, үстіміздегіні шешсек, суық болып тұр. Мен маған ыстық болып тұр. Футболкамен жүрсең тоңасың. Розовыйларға отырамыз дейді. Қалай ойлайсыздар? Е, мынандай машинаға отырыңдаршы екеуің. Қара, анау күшті. Давай. Қазір, достар, мен қосамын видеоны. Күшті ма, Хадиша, Хафиза? Иә. А, күшті, иә? У дедің бе? Қара, Хадиша, Хафиза, қараңдар. Қараңдарсай, күшті ма? Қарасай, Хафиза. Достар, міне. Күшті ма, Хафиза? Біз айналып қайттық. Айналып қайтамыз онымен. Хафиза, машинаң күшті екен ғой, маған да алып берші машина. Жоқ. Вау, қымбат тұра ма, не? Жоқ. Иә. Қымбат тұра ма? Иә. О, Хафиза, маған подарки берші. Ма. Хафиза айдап келе жатыр. Достар, біздер жаңа мына жерге міндік, ана жерге міндік, түстік, дір дір еттік, қорқытып шуладық үшеуміз деген. Қорықтыңдар ма, Хадиша, Хафиза? Иә. Ал, достар, біздің видеомыз, біздің машинамыз, міне, осындай машина. Мына екеуі вата алып жеп жатыр. Енді мынандай ойнайын деп жатырмын мен. Ал, Ай, ай, ай. бір тастадым, иә, біреуін. Қараңыздар, Спанч Бобты алайын, мына біреуді алайын десем. Ой, мама, а, здесь. Қаш, тоқтай тұр. О, өтірік, ештеңе де алынбады. Ақша төлеп. Ақша ойнамаймын дейді. Енді кеттік, жүріңдер. Қолдарыңды білдірмеңдер. Салфетка алайықшы. Иә, достар, Хадишаны алдап жіберіп жатырмыз да. Иә, сұрап кел, ар жағындағыдан сұра, ар жақтағыдан сұра. Енді біз Хадишаны алдап, Хафиза екеуміз кетіп қаламыз. Қазір тығылып қаламыз. Біз кетіп қалайын деп тұрмыз. Ана жаққа барсай, осы жерге тұр. Достар, короче, біз тығылып қалдық. Енді Хафизаны күт, Хадишаны күтеміз. Іздеп жүр. Не, әйелдің ар жағында, әне, іздеп жүр. Қашсай, көріп қояды. Қайда кетті? Қояды ғой. Хафиза, қашса, көріп қояды қазір. Міне, кетіп бара жатыр, міне, достар. Көрдіңіздер ме? Жылап жүр, достар. Қой, кетіп барайық. Жә, таппай қалдың ба? Не болды, достар? Хафиз, Хадиша маған ренжіп жатыр, жылап, быт болып жатыр мені таппай қалып. Кәне, қарасай. Ана жерге тығылып тұрдық қой біз. Ке, Хапи. Жоғалып кеттім бе деп ойлап қалдым. Мен жоғалып кетті деп ойлап жүрсің ба өзіңді ма? Иә. Жаным, жаным, үйге кетіп қалды ма деп, сені тастап қайда кетемін? Әлі де отыратын едім, қойшы деп жүрегім шыдамай кетті. Мына жер күшті екен, иә? Жүр, Хапи. Бәлки неге андай жоқ деймін да. Мен Астанаға баратырмын. Астанада. Сіз қайда бара жатсыз? Киви. Мен жұмысқа бара жатырмын. А, ол жұмысқа бара жатыр. Сіз де Астанаға кетіп бара жатсыз ба? Иә, мен Астанада тірліктерім бар. Бара жатырмын мен. Әкетей, машинада құлап кетесің. О, мен басқа машина тауып. Мен машина алдым. Мен машина алдым. Мен машина алдым. Мынау, короче, хан. Қасында мына домбыра тартып отқан, сосын билеп отқан қыз бар ма? Иә, бұрынғы қазақтарда типа сондай не істеп қойған ғой, суреттеп қойған. Хадиша, Хафиза, абайла. Не, короче. Мінуге бола ма? А? Оға. Жоға. Неге мінесің, Хадиша? Не, короче, мына адам байқалып тұр ма? Сәлеметсіздер ме? Ауызы. Ауызы. Мына көзі. Иә? Бір нәрсе. Мұрны мен аузы ғой. Иә, мынау денесі. Мынау қолдар. Қолдар немене? Мынау киіз үй. Мынау киіз үй. Осымен біз үйімізге қайттық. Осы жерде менің соткам, как всегда, заряды отырып қалды. Всем пока.